Шымкентте қылмыстың алдын алуға және жол бермеуге арналған рейдтік іс-шаралар жалғасуда. Әкімшілік аумақта қылмысты болдырмау мен оның алдын алуға түн клубтары мен көңіл көтеру орындарында құқық бұзушылықтарды болдырмау, тұрғындардың тыныштығын сақтауға қоғамды қамтамасыз ету мақсатында бүгін жедел іс-шарасын өткіземіз. Бұл іс-шара бүгін сағат 8-ден түнгі сағат 1:00-ге дейін жалғасады. Абай полиция бөлімінің қызметкерлері жүргізген рейд барысында 83 азамат ұсталды. Олардың 22-сі жеңіл жүрісті қыз. Тағы 2 күннің ішінде тәртіп сақшылары 63 адамның үстінен әкімшілік құқық бұзушылыққа қатысты хаттама толтырды. Шымкентте жол апаты болып, бір көлік аударылып кетті. Оқиға 112-ші орамда болған. Осындағы Аманжолов және Аманқұлов көшелерінің қиылысында Daewoo Nexia және Toyota Land Cruiser Prado көліктері соғысып қалады. Куәгерлердің айтуынша, Prado көлігі 2-ші дәрежелі көшеден шығып келе жатқан екен. Сөйтіп басты көшедегі Daewoo Nexia-ға жол бермеген болуы әбден мүмкін. Соның салдарынан жанынан соққы алған Prado көлігі аударылып кетті. Абырой болғанда, бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Ал екі көлікке едәуір материалдық шығын келген. Шымкентте 3 жасар баланың ата-анасы табылды. Бүлдіршіннің анасы Әл-Фараби полиция бөліміне келіп, ұлын алып кеткен. 3 жасар баланы 25 шілде күні еріксіз тауып алған болатын. Кешкі сағат 19:00 шамасында Тәукехан даңғылы мен Байтұрсынов көшесінің қиылысындағы полицияның тірек бекетіне келген еріксіз өзімен бірге ертіп келген баланы тәртіп сақшыларына тапсырады. Айтуынша, қорқып тұрған баланы жақын маңнан тауып алыпты. Анасының айтуынша, осы ұлы мен ағасын аулада бірер минутқа қалдырып, өзі дүкенге кіріп кетіпті. Санаулы уақыттың өзі жеткілікті болса керек, бүлдіршін ағасынан қашып кеткен екен. Содан кейін үйіне қайтар жолдан адасып қалған болуы әбден мүмкін. Адрес знаешь? Да. А? Если тебе покажут адрес машины, знаешь, где живешь? У мамы нету машины.